Barlıktарыңа сәлем, сіздер ме Азамат ағай. Бүгін сіздер мен 2022 жылы слифтарды талайтын боламыз. Сонымен кеттік бастайық. Кестеде кеңсе заттарының бағасы мен түрлері берілген айым өзіне қажет кеңсе заттарын сатып алу үшін барлығы 2800 теңге жұмсаса, қанша дана қалам мен өшіргіш алғанын табыңыз деген. Яғни, бізде барлығын сатып алуға 2800 теңге кеткен екен. Сонда, дәптер алған, дәптердің 6 штугын алған, яғни 310-ды көбейтеміз 6-ға. Қосылған, қалам алған, бірақ қаламның X штугын алған, белгісіз 150X болады. Қосылған, 85 өшіргіш, 85 теңгелік X өшіргіш алған, яғни 85X болады. Енді олардың барлықтарының қосындысы 2800-ге тең. Әрі қарай осы теңдікті шеше саламыз. Так, бізде 150x-ге 85x-ті қосатын болсақ, 235x болады. Енді, так, 6-ны 310-ға көбейтетін болсақ, онда 1860 болады. 2800 азайтылған 1860. Сонда 235x тең болады. Так, мына жерде 940. Сонда бізде болады x тең 4-ке. Яғни 4 штук қалам мен 4 штук өшіргіш алған екен. Жауабы С болады. Келесі есеп. Так, Салтанат интернет дүкенінен бір көйлекке тапсырыс берді. Төменде тапсырыс берілген 3 дүкеннің осы көйлектің бағасы мен жеткізіп беру құны көрсетілген. 1 доллар дейді, қараңыздар. 375 теңге болатын болса, онда осы ең арзан нұсқаны табуымыз керек екен. Яғни қайсы ең арзан болады екен. Так, бірінші несеміз 35 долларды біз көбейтеміз 375-ке. Қазір, так, 375-ке көбейтетін болсақ 13125. И плюс жеткізу құны бар. Қараңыздар, мынау тең болады. 13125 и плюс 1850 бар. Тастапқысы бар, плюс 1850. Так, екеуін қосатын болсақ 14975. Так, енді келесі 42 доллар дейді. Сонда 42-ні көбейтеміз біз 375-ке и 15750. 15750. Уже бұл вариантты сызып тастасақ болады. Уже қымбат. Так, үшіншісін есептеп көрейік. 30 доллар екен. Бірақ оның жеткізу құны бізде 3700 теңге. Так, сонда бізде 14950 болады екен. 14950. Жауабы сонда А болады екен, ең арзаны 14950. Енді келесі есепте айтады. Кестеде велосипедшінің 2 күнде жүрген жолының шамалары енгізілген дейді. Егер велосипедші 3-ші күні 1-ші күнгідей жолды, так, айтатынам, 3-ші күн қосылған екен. Үшінші күні бірінші күнгідей жолды дейді, яғни бірінші күні 60 км жүрді, сонда үшінші күні де 60 км жүрген. Так, екінші күнгідей жылдамдықпен жүрсе дейді, яғни бұның жылдамдығы екінші күндік сияқты дейді. Яғни S тең V көбейтілген T, и осы жерден V-ны табатын болсақ S бөлінген T. Енді екінші күннің жылдамдығын табалайық. S 40-қа тең, T 5-ке тең. 40 бөлінген 5 сағат тең болады 8 км сағатына. Так, сонда 60 км жолда 8 км сағатына Т қанша уақытта жүргенін табуымыз керек. Енді Т-ны табу үшін есейміз, әрине S-ті V-ға бөле саламыз. S дегеніміз 60-ға тең, ал V дегеніміз 8-ге тең екен. Так, 60-ты 8-ге бөлетін болсақ, онда неше шығады примерно? Так, 60 бөлінген 8, и ол 7,5 шығады екен. Сонда жауабы бізде E болады екен. Ал 4-ші есеп. 4-ші есепте кестеде сөздердің белгілі бір әрпіне сәйкес заңдылықты анықтап, сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз деген. Так, мына жерде қандай заңдылық екен? Кестеде сөздердің белгілі бір әрпіне сәйкес, яғни әрпке байланысты заңдылығы екен. Қараңыздар. Мынау n-нің орнына қанша қойсақ 11 шығады? Так, давайте есептеп көрейік. 3n плюс 2 тең 11. Теңдеуді шешіп көрейік. 3n тең болады 9-ға, яғни 2-ні мына жаққа азайтып қойып жібереміз. И n тең болады 3-ге. Енді қай әріп 3 рет кездеседі екен? Давайте табайық.
M емес, T емес, точно A иә. A әрпі бізде 3 рет кездеседі, значит 3-ті қойсақ 11 шығады. Енді алгебра дейтін сөзде A әрпі 2 рет кездеседі екен. 1, 2. Сонда N-нің орнына 2-ні қоямыз 4. 4-ке 5 қосамыз 9 шығып тұр. Енді мына жерде A әрпі 1 рет кездеседі екен. N-нің орнына 1 қоямыз. N тең 1. И 8-ден 3-ті азайтсақ 5 шығады екен. Сонда жауабы D болады. Келесі есеп, диаграммада олимпиадаға қатысқан 5 оқушының алған ұпайлары көрсетілген. Диаграмманы пайдаланып Нұргүл Сабинадан неше процентке артық ұпай жинағанын анықтаңыз. Яғни Нұргүл Сабинадан неше процентке артық ұпай жинағанын табыңыз дейді. Так, не істейміз бұл жерде? 60 бізде 100% болады. Солаймыз ба? Яғни 60-ты біз 100% деп аламыз. Ал 80-ді x процент деп аламыз. Яғни 60 ол Сабинаның ұпайы, ал 80 ол Нұргүлдің ұпайы. Сабинаның ұпайы 100%, яғни x процент, яғни x процентке артты. Қа осы арқылы x-ті тауып аламыз. Так, енді x тауы үшін не істейміз? Әрине x қылып көбейте саламыз. 80-ді так. Так, мына жерде техникалық ақаулар болды. Жалпы Нұргүл Сабинадан, так бұл жерде керісінше, яғни 60-ды 100% деп алмаймыз, 80-ді 100% деп аламыз. 80 бізде 100%, яғни бұл жерде Нұргүл Сабинадан деп тұр, яғни Нұргүлдің, бұл жерде Нұргүл главный болғандықтан оның күн 100% деп аламыз. И Сабина бізде а, так 60-ға ұпайы, и ол 20 ұпайға жоғары жинайды, яғни 20 ұпайды біз x процент деп аламыз. 20 ұпайдың процентін тапсақ, уже қанша процентке артық екенін табылады. Сонда x табу үшін не істейміз? 20-ны 100-ге көбейтеміз да 80-ге бөле саламыз. Сол кезде неше шығады? Әрине, так 0 мен 0 қысқарады, 2 мен 8 қысқарады, 4. 100-ді 4-ке бөлсек 25%. Яғни Нұргүл Сабинаға қараған кезде 25% артық ұпай жинаған екен. Так, оқушылар, егер осы, так, осы видеоны таратып, көп қаралым жинап отса, онда келесі бөлімі шығады. Ал жақсы, сау болыңыздар. Давайте лайк басып, подписаться кнопкасын басуды ұмытпайық.